COVID 2019 әлемді түгел тұмшалат. Көктемде асқынып күлкімізді ұрлат. Адам баласы бетпердесі жүргенге алара қарайтын күйге жетті. Ірі қалаларда қауіпсіздік киімін киген санитарлар бұрқыратып, залалсыздағыш шашып жүр. Бұл не зат? Бізді қорғай ала ма? Мысалы, Қазақстанда вирустан сақтану үшін кәдімгі натрий гипохлорид ерітіндісін қолданады екен. Бұндай залалсыздағыштың 90% кәдімгі хлор. Дезинфекциялау жұмыстарына арналған қоспа адам денсаулығына ешқандай әсер етпейді. Себебі жағымсыз иісімен зияны жоқ дейді мамандар. Тек өз қауіпсіздігі үшін маска тағу міндеттеледі.